Буын аурулары неден пайда болады? Буын ауруларын емдемес бұрын неден пайда болғанын анықтап алған дұрыс. Ол үшін қан сараптамалары, рентген тексерулері жүргізіледі. Нәтижесінде сараптама қорытындысына сәйкес ем тағайындалады. Буын ауруларының түрлері қандай? Сор буын, артрит. Бұл буын қабынуынан сүйекке зақым келтіреді. Нәтижесінде буындардың қалыпты жұмысы бұзылып қисаяды, сіңірлер мен бұлшықетті зақымдайды. Шор буын, артроз. Ағзаға қоректік заттың сіңбеуінен шор буын пайда болады. Бұл 55 жастан асқан жандарда жиі кездеседі. Ауырған адамның түнге қарай буындары күтірлеп, ауруы күшейеді. Коксартроз буын ауруының бұл түрі жамбас буындарының зақымдалуы, буын шеміршектерінің бұзылуынан пайда болады. Нәтижесінде адам жүрген кезде ауру ұлғайып, буынның қозғалуы қиындайды. Остеартроз сүйек құрылысының зақымдалуынан болатын. Остеартроз сүйектің тығыздығын кемітеді. Ал тығыздығы кеміген сүйек сынғыш болады. Подагра бұл адам бойындағы айналыс заңының бұзылуынан туындайды. Подагра кезінде науқастың буындары ісініп қатты ауырады. Буын аурулары неден пайда болады? Буын аурулары адам ағзасында тұқым қуалаушылық сипатта және жүре пайда болады. Жүре пайда болатын буын ауруларына темекі шегу, артық салмақ және түрлі аллергиялар себеп болады. Сондай-ақ буындардың қабынуы мына себептен болуы мүмкін: сүйектің сынуы, инфекция, өзіндік иммундық аурулар, буын қызметінің нашарлауы, буындардағы шеміршек майының таусылуы, жарақат салдарынан сынған сүйектердің дұрыс бітпеуі, ревматологиялық аурулар. Остеартроз салдары: экологиялық ахуалдың нашарлығы, жейтін тағам мен ішетін судың сапасыздығы, қимыл қозғалыстың аздығы мен көп салмақ қосу. Буындарға артық салмақ салу. Буын аурулары науқаста болса, мына белгілері арқылы білуге болады. Буындардың ауруы, қақсауы, буындардың ісінуі, буын айналасындағы терінің қызаруы, буындардың қимыл қозғалысының шектелуі, бүгілмеуі немесе жазылмауы. Ауыр жағдайларда безгек, әлсіздік және лейкоциттердің көбеюі мүмкін. Алдын алу үшін ағзаға кальций мен натрийдің жетіспеуінен буынның қозғалу қабілеті төмендейді. Сол үшін үй жағдайында ешкінің сүті, орамжапырақ шырыны мен буынға мына емдік әдістерді жасауға болады. Ауырған буынды балмен сылап, орамжапырақтың 3-ші қабатын жұмсартып, бал жағып 3-4 сағатқа орап тастайды. Осы емдеу тәсілін 10 күн бойы жасауға болады. Бір сарымсақ езіп 100 лимон шырынына қосады. Лимон мен сарымсақ қалдығын қайнаған суға салып, жылай жауып қояды. Күніне ұйықтар алдында осы қоспаны ішуге болады. Емдеу тәсілі 10 күнге созылады. Буын ауырса, омыртқаның қызметіне әсер етеді, организм шаршайды. Мамандардың айтуынша, бұл ауруды емдемесе, мүгедектікке әкелуі мүмкін. Егер осы видеомыз ұнаса, достарыңызбен бөлісіп арнаға жазылыңыз. Сіздермен әлем арнасы.